Ереке, сіз жаңа айтып отырсыз ғой, жұмысқа кіргізу керек, жұмысқа кіре алмай жүрмін деп. Сіз керек емес, сөйлеп айтып тұрсыз ғой, мен сізге жауап берейін. Сіз өзіңіз сұрақ қоясыз да, өзіңіз жауап беретін әдетіңіз бар екен. Неге келдіңіз онда, өзіңіз жауап беретін болсаңыз? Жаңа үшінші күш деп тұрсыз, төртінші күш, сіз кімді айтып тұрғаныңыз мен түсініп отырған жоқпын. Бірақ біз енді айтып отырсыз ғой, жұмысқа кіре алмай жүрмін. Біздер орналастыруымыз керек, иә, мүмкін жұмысқа сізді орналастыруымыз керек шығар, біздер мүмкін қолымыздан жұмыс келмей жатқан шығармыз. Онда мен сізге ұсыныс беремін. Сол, сіз былай жасаңыз онда, мен сізге айлығымның 30%-ын, жоқ 50%-ын бөліп беремін. 783 мың теңге аламын, 380, 390 мың теңгені қолыңызға бөліп беремін. Тұра тұрыңыз енді, айтыңыз, тұра тұрыңыз, сіз сөйлегеніңізді мен тыңдадым ғой. Қалада, облыста 15 мың жұмыссыз болса, қалада 4250 жұмыссыз бар. Сіз қасымызға кабинет берейін, сізге өзіңіз компьютеріңізді беремін, креслоңызды беремін, айлығымның жартысын ортасынан қап бөлемін. 3-4 ай, 4 ай уақыт берейік, бәрін орналастырып беріңізші, егер сол оп-оңай болса. Иә. Жоқ, қазір келіңіз деймін сол. Мен сізге 4 ай, 5 ай уақыт беремін, 5 айдың ішінде қолыңызға 2 миллион теңге бөлемін. 5 айдың ішінде қолыңызға 2 миллион теңгені санап беремін. Бірақ 5 айдан кейін. Егер орналастыра алсаңыз, мен сізге ескертіш қоямын, ол жер 4250 адамның қолынан тұра. Келісеміз, келісеміз. 4250 адамды жұмысқа орналастырып бересіз. Все, келістік. Егер орналастыра алмасаңыз, халықтың алдына шығып кешірім сұрайсыз. Айлығыңызды 5 ай, 4 айдан кейін беремін. 4250 адам жұмысқа кіргеннен кейін, сосын барып мен сізге ескертіш қойып беремін, керек болса. Тірілей. Егер жасай алмасаңыз, мына халықтың алдына шығып кешірім сұрайсыз. Керек емес ондай әңгіме айтып. Сізге Совет қолында жұмыстың бәрін беріп жатыр. Жеркенесіз бар жұмыста, онда өзіңіз бар, тауып алыңыз. Біздер одан артық ешнәрсе тауып бере алмаймыз. Сондықтан келіңіз қасыма. Келіңіз, осы жерден қол алысыз деп есептейік. Келіңіз, бізге көмектесіңіз, азаматтық позицияңызды танытыңыз. Мына 4200-ді жақсы, 3000 жұмысқа орналастырып беріңізші, мұнайға барғысы келеді, мұнайға завод салып беріңіз, оп-оңай болса. Келіңіздер, қасыма келіп істеңіз. Айлығымның жартысын сізге беремін, 50%-ын сізге беремін. Қазір бүгін кешке келіңіз. Бүгін кештен бастап мен сізге кабинет беремін, күнде сол есеп беріп отырасыз маған. Мен қалған жаңа ұсақ түйек, свет, су, мусормен мен айналыса беремін. Келісі.